Дильназ Ахмадиева өзінің тыңдармандарын тағы бір қуанты. Караоке-клубтарының бірінде әнші шығармашылық кешін өткізді. Әртістің бойында харизма да сұлулық та болу керек дейтін Дильназ, ең бастысы дарыны бар әнші жерде қалмауы тиіс дейді. Главное, чтобы человек умел по-настоящему петь. Ең бастысы әншінің ән айта білуі. Кебірелері тек айта аламын деген сыңай танытады. Бұл екі түрлі ұғым. Қазір эстрадада даусым бар деп жүргендер көп. Арасында дарынды жастар да бар. Соларға қолдау көрсету керек деп санаймын. Дильназ ханымнан ғана жастар бағыт бағдар алмай, әншінің өзі де еліктейтін бой түзейтін тұлғасы да бар. Ол Роза Қуанышқызы. Дильназдың айтуы бойынша Роза Рымбаеваның энергетикасы мен талантына бас иіп тамсанбау мүмкін емес. Я хочу равняться на ней. Роза Қуанышқызы сияқты болғым келеді. Мен оның жасына жеткенде дәл сол кісі сияқты әдемі қалыпта сақталып қалсам деймін. Роза Рымбаева позитивті, жарқын адам. Жақында ғана жолдасы мен жолдары екі жаққа айырылысқан Дильназ, бұл да тағдырдың бір жазғаны шығар. Өмір адамға бір-ақ рет берілгендіктен, бұған да оптимистік тұрғыда қарау керек дейді Дильназ. Просто нужно собрать всю волю в кулак. Барлық күшті жинап, өмір әрі қарай жалғасуда деп өз-өзіңе айту керек. Себебі тағдыр сені бір адаммен айырса, басқа адаммен жолықтырады. Сондықтан ешбір қайғыға берілмей, тек алдыға қарай ұмтылу керек деп санаймын. Дильназға шығармашылығында да жеке өмірінде де бәрі сәтті болсын деп тілек білдіреміз.